сәлеметсіз бе тараз қаласы тұрар рысқұлов қырық сегізінші орта мектептің химия пәні мұғалімі тюмеева гульмира химия пәні 11 сынып аминдер және амин қышқылдары тарауы бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы аминдердің жүктелуі және номенклатурасы төртінші зертханалық жұмыс аммиак және аминдер молекуласының моделін салыстыру ал осы сабақта қол жеткізілетін оқу мақсаттары аминдердің жіктелуін және номенклатурасын атау аммиак және аминдер құрылысын салыстыру оқу мақсатына сәйкес салынған сабақтың мақсаты мынадай бірінші аминдерді сипаттайсың жіктейсің және номенклатура бойынша атайсың екінші аммиак және метиламин молекуласының моделін құрастыра отырып олардың құрылымын салыстырасың ал сенің сабақ бойында алған біліміңді бағалау төмендегі критерийлер бойынша жүргізіледі әминдерді жіктейді аминдерді номенклатура бойынша атайды аммиак және аминдер құрылымын молекулар модельдерін құрастыра отырып салыстырады ал енді бүгінгі сабағымызды бастайық алдымен аминдер қандай қосылыстар олардың құрамы құрылысы қандай деген сұраққа жауап берейік оның үшін аммиак молекуласы құрамындағы бір сутек атомын метил радикалына алмастырсақ біріншілік амин метиламин ал егер екі сутек атомын екі метил радикалына алмастырсақ екіншілік амин диметиламин сәйкесінше үш атом сутекті үш метил радикалына алмастырсақ үшіншілік амин триметиламин метиламин түзілетінін көруге болады олай болса аминдер аммиак молекуласындағы бір екі немесе үш атом сутек көмір сутек радикалына алмасқан аммиактың туындылары деп қарауға болады демек аминдер құрамында азот болатын органикалық қосылыстар екен ал н 2 амин тобы деп аталып аминдердің функционалдық тобы болып келеді ал енді сенімен амин және аммиак молекулаларының құрылысын салыстырайық Оның үшін аммиак құрылысына назар аударайық аммиактың молекулалық формуласы NH3. және молекуласындағы азот атымы SP3 гибридтенген болып кеңістіктегі пішіні тетраедр тәріздес төрт гибридті орбиталдың үшеуі азот сутегі сигма байланыстардың түзілуіне қатысады ал азоттың төртінші орбиталінде ковалент байланысқа түспеген бос электрондардың болуы аммиактың сутегі катионын тартып алу қабілетін көрсетеді экрандағы суреттерге қарай отырып аммиак және аминдердің құрылысының ұқсастығын көреміз бұл жерде тек аминдердің төрт гибридті орбиталының үшеуі с н және н H сигма байланыстардың түзілуіне қатысады ал енді аминдердің жіктелуін қарастырайық аминдер амин Әмін тобымен байланысқан көмірсутек радикалының табиғатына қарай алифатты және ароматты аминдер болып екіге бөлінеді алифатты аминдерге пропиламин ал ароматты аминдерге бензол сақинасымен байланысқан амин фениламин мысал бола алады тағы да аминдер азот атомымен байланысқан көмірсутек радикалдарының санына қарай біріншілік екіншілік және үшіншілік болып бөлінеді бұл жерде біріншілік екіншілік және үшіншілік тіркестерінің мағынасы спирттердегі көміртек атомдарымен байланысқан алкил немесе арил радикалдарының санына байланысты жіктелуінен өзгеше екенін айта кету керек мысалы бірінші суретте бейнеленген 22 екі этиламин біріншілік амин болады себебі азот атымы бір көміртек атомымен байланысып тұр ал екінші суретте бейнеленген екі метилпропанол, пропанол үшіншілік спирт себебі гидроксид тобы байланысқан көміртегі атымы үш метил радикалымен байланысқан енді аминдердің номенклатурасымен танысайық аминдерді атаудың бірнеше түрі бар бірінші аминдерді алкил немесе арилмен алмасқан аммиак тұңдылары ретінде атау мұнда көмірсөтек радикал атауына амин сөзі қосып аталады мысалы этиламин егер радикалдар саны екеу болса диамин сәйкесінше үшеу болса триамин сөзі қосып аталады мысалы диэтиламин, триэтиламин деген сияқты ал егер амин құрамында азотмен байланысқан көмірсөтек радикалдары түрліше болса онда олар алфавиттік тәртіпте аталып соңынан амин сөзі қосып аталады аминдерді атаудың екінші түрі аминдерді амин әмін тобымен байланысқан көмір сутек туындылары ретінде атау мысалы бір аминоэтан бұл жағдайда аминдерді атауды бірінші ең ұзын көмір сутек тізбекке анықталады екінші көміртектің қанқаны амин тобы бар жақтан бастап нөмірлейді үшінші аминн қанқадағы. қаңқадағы орны көрсетіліп соңынан амина сөзіне көмірсутек атауы қосып аталады мысалы 24 диамина 2 метил гексан сабағымызды әрі жалғастырайық аминдер көміртек қанқасы және функционалдық топтың орнына байланысты изомерленеді сонымен бірге аминдер өз әрі изомер бола алады көміртек қанқасы бойынша изомеріне бір бутиламин екі метил бір пропиламин және екі метил екі пропиламин мысал болады функционалдық топтың орнына байланысты изомерлерге пропиламин және изопропиламинді мысал ретінде келтіруге болады ал пропиламин метил этиламин және триметил амин өзара изомерлер енді алған білімдерімізді пысықтау және қолдана білу дағдысын қалыптастыру үшін төртінші зертханалық жұмысты орындайық жұмыстың тақырыбы аммиак және аминдер молекуласының модельдерін құрастыру саған берілген құрал жабдықтардың көмегінде метиламин молекуласының моделін жасауың керек ал сен маған айтшы молекула моделін құрастырудың алгоритмін қалай түзуге болады дұрыс айтасың оның үшін бірінші аммиак және метил радикалының құрылымдық формуласын жазамыз екінші радикалдар құрамындағы элементтерді бейнелейтін пластмасса шарлардың түсін дұрыс таңдаймыз үшінші аммиак және метил радикалының моделін құрылымдық формуларына сәйкес құрастырамыз төртінші аммиак молекуласындағы бір сутек атымын метил радикалына алмастыра отырып метиламин молекуласының моделін алуға болады жұмыстың нәтижесі экранда көрсетілген дескрипторлар бойынша бағаланады аммиак молекуласы мен метил радикалының құрылымдық формуласын жазады элементтерді бейнелеу үшін түсті шарларды дұрыс таңдайды аммиак және метил радикалы молекуласының моделін құрастырады метиламин молекуласының моделін құрастыра отырып аммиак молекуласы моделімен салыстырады енді жұмысты орындауға кірісейік жұмысты аяқтаған болсаң нәтижесін экрандағы орындалған жұмыс жауабымен салыстырамыз және орындауда жіберген қателіктерімізді түзетеміз сонымен метиламин молекуласы қандай пішінге ие екен дұрыс айтасын, амин молекуласының құрылысы аммиак молекуласының құрылысына ұқсас молекула пішіні тетроедр тәріздес екен келесі тапсырмаға назар аударайық кестеде берілген аминдердің аталуын жазып оларды жіктеңіз деп берілген бұл тапсырмада сен аминдерді алкил радикалына амин сөзін қосып атайсың мысалы CH3, nh nh диметиламин екіншілігі амин алифатты деген сияқты енді тапсырманы орындауға кірсейік егер орындап болсаң тапсырманы экрандағы дұрыс жауаппен салыстыру арқылы тексерейік өте дұрыс орындалған сонымен бүгінгі сабақта сен аминдердің құрамы құрылысы жіктелуі мен, номенклатурасы номенклатурасымен таныстың тапсырмаларды дұрыс орындап сабақ мақсатына қол жеткіздің деп ойлаймын ал енді үйге тапсырма оқулықтан 14 ші әминдер тақырыбын оқу пропиламиннің барлық изомерлерін жазып оларды атау сонымен сабағымыз аяқталды көріскенше сау аман болыңыз